біздің елде жастар мәселесі әркез басты назарда. Оларды жұмыспен, баспанамен қамту, жалақыға жеңілдіктер жасау сынды өзекті мәселелер бүгін арнайы жиында талқыланды. Жас мамандардың жұмыстан қысқартуға жиі ұшырайтындығы жайлы қызу пікірталасқа парламент мәжілісінің депутаттары, республикалық кәсіподақтар мен жастар ұйымдарының жетекшілері қатысты. Ұтымды ұсыныстар үкіметке жолданбақ. Біз қазір кезде де жас маман кім болу керек, жас мамандарды деп кімді есептейміз, ол жас мамандар үшін жасалып жатқан әлеуметтік қолдаулар қандай болу керек екен мәселеде қазір жан жақты жауап беру үшін осы дөңгелек столды ұйымдастырып жатырмыз. Нәтижесінде арнайы ұсыныстар қабылдап, бұл ұсыныстар нақты бір өзгерістер ретінде жастар саясаты заңы аясында талқыланады деген үмітіміз бар.